Қадірменді көрермеміз келе эфирдеміз. Бүгінгі қонағымыз студия 4-ші айғас теніше таныс болыңыздар. Бүгін бізде қонақта Түркістан облысы Келес ауданы мемлекеттік кірістер басқармасының жетекші маманы Асылбек Тағанов мырза. Қош келдіңіз. Саламатсыздар ма? Қалыңыз қалай, қалай жеттіңіз? Жақсы, рахмет. Сізді көргенімізге қуаныштымыз. Мынау енді сіздерде қандай жаңалықтар болып жатыр, қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Сол туралы бастасақ. Бізде Келес ауданы мемлекеттік кірістер басқармасында Қазақстан Республикасының қаржы министрлігінің мемлекеттік кірістер комитетінің сыбайлас жемқорлықты болдырмау мақсатында есалық азамат және есалық бизнес мобильді қосымшалары іске қосылған. Мысалы, өздеріңіз аттарыңызда қандай да бір көліктің, мүліктің, жердің, үйдің салықтарын төлейтін болсаңыздар, бұрынғыдай басқармаға келіп, әуре болып, уақытыңызды кетіріп, кезекке тұрып отырудың қажеті жоқ. Өздеріңіз ұялы телефондарыңыздан App Store немесе Play Market-тен сол есалық азамат, есалық бизнес мобильді қосымшалар жүктеп алсаңыздар, салықтарыңызды оңай әрі жылдам төлейсіздер, ешқандай комиссия ештеңе салынбайды. Есалық азамат мобильді қосымшасы ол жеке кәсіп, есалық азамат жеке тұлғаларға да, есалық бизнес қосымшасы ол жеке кәсіпкерлер үшін өте ыңғайлы. Түсінікті. Мынау есалық өзі былтырғы жылдан барып бар, иә? Ал есалық бизнес деген жаңадан ашылды, қателеспесем, иә? Есалық бизнес екіге бөлінген сияқты. Иә, есалық азамат ол жаңалығы айтып отқандай, жеке тұлғаларға да, ол тек аттарыңызда қандай да қарыздар, берешектер болатын болса, сол жерден көріп, сол жерден төлей бересіздер да. Бұл есалық бизнес мобильді қосымшасы ол жеке кәсіпкерлерге арналған. Ол жеке кәсіпкерлер болғанда қосымшаның функционалы жеке кәсіпкер болып тіркелуге, салық режимін таңдауға және өзгертуге, жеке кәсіпкерлер чектер береді, сол чектерді беруге, тағы да басқа нелері бар, мүмкіндіктері. Осы уақытқа дейін қанша адам бұл қолданды? Келес ауданында есалық бизнеске 4000-ға жуық адам жүктеп алды. Ал ішіндегі нелермен бір жарым мыңдай кәсіпкерлер осы қосымша арқылы жұмыс атқарып жатыр. Яғни тиімді. Бұны арнайы бір дәріптеу сияқты болды ма? Халыққа айтып дегендей. Халыққа, жеке кәсіпкерлерге, адам көп шоғырланатын жерлерге, базарларға, дүкендерге, жеке кәсіпкерлерге түсіндіру жұмыстары жүргізілді, бүкілеттер таратылды. Басқармаға келген жеке кәсіпкерлерге ашық есік күні әр аптаның жұма күндері түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Түсінікті. Соңғы уақыттарда мемлекеттік кірістер басқармалары онлайн форматта түсіндіру жұмыстарын жасап жатыр. Ол жайында өз қандай ақпарат бере аласыздар? Онлайн болғанда біздің басқарманың қызметкерлері әрқайсысы өзінің саласы бойынша тікелей эфирге шығып жатыр, түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатыр. И тағы да онлайн форматта әлеуметтік желілер арқылы Келес ауданының мемлекеттік кірістер басқармасының өзінің Инстаграм және Фейсбук парақшалары арқылы осы есалық азамат, есалық бизнес бойынша бейнероликтер және түсіндірме жұмыстары, әртүрлі мақалалар жарияланып жатыр. Түсінікті. Бұрынғы есалықта есалық бизнес пен есалық азамат екеуі біріктірілген бе, қалай еді? Жоқ, екеуі біріктірмеген. Есалық азамат былтыр 2020 жылда қолданысқа берілген. Есалық бизнес осы 2022 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап қолданылуда болып келіп жатыр. Тамаша. Қанша андай осыдан адам пайдаланып ақша түсірді? Қанша салықтар төледі дегенім ғой? Есалық азамат мобильді қосымшасы 2021 жылда Келес ауданының 8000-ға жуық тұрғыны осы мобильді қосымшаны жүктеп алып 2500-ға жуық салық төлеуші осы не бойынша өзінің жұмыстарын неғанда бітірген. Яғни өзінің машинасы болсын, үйдің жері болсын, солардың бәрін салығын төлей береді. Иә, осы мобильді қосымшада үйлерінде отырып, қалаған жерде отырып төлеуге мүмкіншілігі бар. Оны ішіне қалай кіріп көре алады? Қай жерінде тұрады ол? Көргенде есалық бизнес мобильді қосымшасына азамат қосымшасын жүктеп аласыздар. И регистрация өтесіздер ғой. Тіркелу. Өз ЖСН номерлеріңізбен тіркелесіздер. ЕГО порталында өздері ұялы телефондарыңыздың телефон номерлері сол арқылы SMS растап тіркеліп алғаннан кейін өздеріңіздің аттарыңызда барлық қандай мәлімет болса да салық бойынша сол мәліметтерді ала аласыздар. И мысалы бұл
қосымшаның тағы бір мүмкіндіктері. Мысалы, сіздер басқа ауданға, басқа қалаға қате төлеп болған жағдайда, ол кезде ақшаны қайтарып алу керек. Сол кезде басқармаға барып керекті құжаттар жинап жүрмейсіздер. Сол төлеген квитанцияларыңызды осы электронды өтініш беріп, өздеріңіздің есеп шоттарыңызға ақшаларыңызды қайтарып алсаңыздар да болады. Ол жерде жаңағы техникалық маманға жазыла ма, әлде өзінің ненің бағдарламаның ішінде бөлімі бар ма? Арнайы қайтару жайында? Жоқ, арнайы қайтару жайында өзінің батырмалары бар, оның маманға жүктелмейді. Өздеріңіз автоматически қайтарып ала бересіздер. Яғни оңай, иә? Иә. Арасында мысалы болатын еді, мына салықтан түскен салықтардың түрлері бар, енді өздері кейбіреулері қайтаруға келеді, біреулері қайтаруға келмейді деген сияқты сондай жағдайлар кездесіп жатады ма? Жоқ, барлығы мысалы егер ақшасы келесі ауданның есеп шотына түскен болса, егер қате төленген қайтарылатындай жағдай болса, ол барлығы қайтарылып алынады. Қалып кетпейді. Егер мысалы көліктен қарызы болатын болса, сол неге жасыруға да мүмкіндіктері бар да. Тамаша. Мынау бұдан басқа қандай жұмыстар атқарылып жатыр, қандай жаңалықтар болайын деп жатыр? Алдағы бір жоспарларыңызбен кішігірім таныстыра кетсеңіз. Бізде келесі аудан басқармасында халыққа қызмет көрсету орталықтарында әр айдың 14-15 күндерінде ашық есік күні өткізіліп, салық төлеушілерге барынша түсіндірме жұмыстары жүргізіліп, бүкілеттер таратылып жатыр. Ашық есіктер күні, иә? Әр қанша күнге? Айына 2 күн, 14-15 қыркүйек күні болады. Келес ауданында өзі жергілікті халыққа қызмет көрсету орталығы бар, сол жерде бір күн алдын, 2 күн алдын анонстар беріліп, хабарландырулар шығарамыз. Сол жерде халыққа келген салық төлеушілерге түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Бұлардың ой-пікірлері қалай болып жатыр? Бірақ көбінесе электронды түрге сену де сәл қиындау ғой, енді адам құжаттармен жүрген сайын деген ғой енді. Жоқ, қазірше осы қосымшалар арқылы бізге келіп, қайта рахметін айтып, осы оңай екен, осы жылдам екен деп рахметін айтып кетіп жатыр. Аха. Мынау үлкен кісілер телефондарды осылай қолдана алмай жатады ғой, үйдің үлкен кісілер түсінбей жатады. Сондай кездері сіздерге келіп, неге басқармаға жүгінсе, өздеріңіз көрсетіп, қалай болатынын көрсетіп бере аласыздар ма? Иә, бізде арнайы салық мамандары бар. Сол не бойынша келген салық төлеушілерге осы есалық азамат бизнес мобильді қосымшаларын көрсетіп, өздерінің телефонына жүктеп беріп, барынша көмектесуге тырысамыз. Түсінікті. Мынау неде есептік салық есептіліктерін тапсыруға болатын еді салықтарды, ол қазір өзгерді ма, сол күйінде қалды ма? Салық есептіліктерін ол есалық бизнес бойынша жеке кәсіпкерлер тапсырады да, ол есалық бизнес мобильді қосымшасы арқылы сол нелеріңізді уақытында тапсырып отырсаңыздар болады. Қандай формалар бар ол жерде тапсырылатын? Жеке кәсіпкерлер мысалы әр квартал сайын тапсырады ғой, и сол кварталда өздеріңіз хабарландырулар сол жеке кәсіпкердің есалық бизнес қосымшаларына барып тұрады, и сол жерден автоматты түрде қалған уақыттарыңызда тапсырсаңыздар өте ыңғайлы сіздер үшін. Қосымша 3 тілде адамға көмектеседі, иә, қазақша, орысша, ағылшынша тілде әзірленген. Барлық салықтардың түрлері бар, ал бизнес жағына келетін болсақ, ол жақтікі қалай кәсіпкерлердің? Олар тура осы сияқты ма деген тұрған? Иә. Мысалы, қандай қызмет алдады мысалы басқармаға келіп ше, и бұл есалық бизнес қосымшасы арқылы да сіздер солай істесе де болады. Мысалы, не бар ғой, компьютердан, ноутбуктардан кіретін салық төлеушінің кабинеті арнайы. Содан айырмашылық бар ма ішінде? Айырмашылығы? Формаларын толтыру барысында. Ол қайта оңайлау бұл мобильді қосымшалар арқылы ше, бәрі түсінікті да. Телефонда бәріміз қазір қолданып жүрміз ғой. Сол сияқты да, мысалы Facebook, Instagram-да қалай қолданамыз, дәл сол сияқты. Нелер бар? SMS код арқылы ертерек есте жүреміз. Қабылданатын кезінде жаңағыдай
басқармаға жолдайтын кезінде қол қоятын жерлер болады ғой, сондайда не қолданады? Электронды код пен ғой, сол жаңылы өздеріңіз ұялы телефондарыңызға. Эго порталында тіркелген номерге SMS барады. Сол SMS-ті растасаңыздар, ол күлшінің керегі жоқ та, барып күлш алып сандалып жүрмейсіздер ме? Тамаша. Ал бірақ та андай әлі де құжаттарын алып көтеріп келіп мамандардан көмек сұрап жатқан жандар баршылық шығар, иә? Иә, олар бұрынғы қарағанда қазіргі уақытта осы мобильді қосымшаның хабары жоқтар келіп солай нелер алып жатыр, мәліметтер ше басқарма қызметкерлері тарапынан келген жеке кәсіпкерлерге, жеке тұлғаларға, тұрғындарға осы мәліметтер беріліп жатыр. Ал жұмысшылар саны азайып қалған жоқ па осыдан кейін? Жоқ, қазір азайған жоқ. Сол қалпында, иә? Ал жаңа есалық бизнес айтып жатырмыз, енді есалық азаматта қандай формалар бар салықтық есептік бойынша? Салықтық есептілік бойынша жұмыс берушілермен жалақысының есептелу табысы және әлеуметтік төлемдерді ұстау мөлшерін тексере алады. Мемлекеттік кірістер органдарының қызметін көрсету орталықтарына бару үшін онлайн брондалады. Кезекке тұрғанда осы арқылы кезекке тұрса болады. Тамаша. Ал бұдан басқа қандай жаңалықтар болып жатыр? Бізде тағы мемлекеттік кірістер комитеті тарапынан телеграмда салық бот, чат боты іске қосылған. Мысалы, өздеріңіз атыңызда қандай да бір берешек, қандай да бір мысалы сұрақтарыңыз болады ғой. Сол бойынша өздеріңіздің жаңылығыдай ЖСН номерлеріңізбен тіркеліп, сол жерден қандай да бір мәліметті адам алсаңыздар да болады. Кеден мәселесі бойынша, салық мәселесі бойынша. Яғни оны телеграм қосымшасына кіреміз, сосын салық бот деп жазып. Жазсаңыздар, салық кеңесші сіздерге қандай да мәлімет болса, салық және кеден бойынша барлық мәліметтерді сізге береді. Ол 24 сағат бойы адамға қызмет етеді ғой, боттар. Тамаша. Боттарда арнайы мысалы өтініш жазу парақпен жазатын өтініштер болады, кейде сондайда бот арқылы жіберуге бола ма, оны сіздер көре аласыздар ма? Бізге көрмейсіз, осы чат-ботта уже барлығы дайын да, и сол жерде сіздерге қалай жазсаңыздар да барлығы жауап беріледі. Мынау неде 273 форма бар ғой, ол неге жеке тұлғалар тапсыратын, ол осы есалық бизнесте ме әлде есалық азаматта ма? Есалық азамат мобильдік қосымшасында декларацияны оңай әрі жылдам төлесеңіздер, тапсырсаңыздар болады. Осы 273 салықтық есептілігінің айырмашылығын түсіндіріп бере аласыздар ма көрермендерге? 270-ші декларация ол кірістер мен мүлкі туралы. Ол 2021 жылы мемлекеттік қызметкерлер және оған теңестірілген тұлғалар тапсырады. Және олардың жұбайлары 270-ші декларацияны 15-ші қыркүйекке дейін тапсыруға міндетті. Егер 15-ші қыркүйекке дейін тапсырмаған жағдайда 272-ші бап бойынша 272-ші баптың бірінші тармағы бойынша әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Егер ағымдағы жылдың соңына дейін егер тағы да сол не бұзылатын болса, әкімшілік жауапкершіліктің айыппұл салынатын болады ол жеке тұлғаларға. Бірінші жыл тек ескертіледі, келесі жылы айыппұл салынады. Жоқ, егер бір жылда екі рет ескерту алатын болса, біріншісінде ескерту беріледі, екіншісінде айыппұл салынады. Айыппұл көлемі қанша болады шамамен? 45 мың. Сол жобада 45 мың, 945 теңге төлеледі. Егер бізде машинаның жаңағыдай айыппұлдарын төлеген кезде алдын ала ертерек төлесең жартысын төлейсің деген сияқты бар ғой, ондай бар ма 270-те? Жоқ, 270-те ондай жоқ. Ол жерде тек өзіңіздің атыңыздағы үйдің жердің қандай да мүлік болса и сол мүліктерді өткізсе, егер жалған мәлімет берілетін болса, ол да әкімшілік жауапкершілікке тартылуға алып келеді. Жалған мәлімет болғанда қандай мәліметтер болуы мүмкін? Мысалы, шетелде үйлеріңіз болсын, жерлеріңіз болсын, өздеріңізге кірген кіріс болады ғой, сол кірістердің барлығын көрсету керек. Егер жасырып мына атыңызда машина болды, мына бұл менің атымда емес деп көрсетпеген болсаңыздар, айыппұл салынады сіздерге. Егер шатасып кетіп кейін дұрыстайтын болсаңыздар, ол кезде жауапкершілік болмайды. Түсінікті.
Осы өткен жылдары 273-ші форма басқа формаларда тапсырылды. Ол қандай формалар, олардың ерекшелігі қандай еді? 2020 жылы, 2021 жылы 250-ші нысандағы активтер мен міндеттемелер туралы декларды тапсырған болатын. Енді 2021 жылы 270-ші кірістер мен мүлікті туралы декларацияға ауыстырылды. Түсінікті. Бір ақпарат естіп қалып едім. Жылда өзгеріп жатыр осы жеке тұлғаның тапсыратын есептік формалары. Биылғы жылы екі рет толтыру керек екен деген 270-ті. Ол шын ба? Жоқ, ол жалған ақпарат. 270-ші декларация 15-ші 42-ке дейін. Тағы бір болсаңыздар, басқа сізден ештеңе талап етілмейді. Түсінікті. Келесі жылы өзгеруі мүмкін бе әлде? Ол енді бізге кірістер комитеті тарапынан ол өзі жаңартылып отырады, егер келсе, сол бойынша өзі түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, хабардар ететін болады. Мына 270-ті жеке тұлғалар деп жатырмыз. Жеке тұлға болғанда да кімдер тапсыра алады? 270-ші декларация жоқ, ол жеке тұлға болғанда жеке тұлғалар, мысалы, соған теңестірілген мемлекеттік қызметшілерге теңестірілген тұлғаларды мектеп директорлары и солардың жұбайлары болып саналады. Жалпы жеке тұлға болып саналатын бар қазақстандықтарға міндетті емес, иә? Иә, 270-ші декларация тапсыру міндетті. Түсінікті. Осы КГДГОФ сайты мен салық төлеушінің кабинеті бар ғой. Соның өзіндік айырмашылығы бар ма, қалай? КГДГОФ арқылы комитеттің несі болып, электронды портал арқылы сол жерден қалған нелеріңізді алсаңыздар болады. Кабинет ол салық төлеушілердікі. Салық төлеушілер сол салықтарыңызды отчеттарының барлығын сол жерден тапсыра берсеңіздер болады. Мәліметтерді алсаңыздар болады. Мынау енді біздің де бағдарламамыз соңына таяп қалыпты. Осы тұста көрермендерге айтар ыстық ықылас тілегіңіз болса, мархабат, сөз кезегі өзіңізде. Барлық Түркістан облысының тұрғындарына осы үйдің, жердің, көліктердің салықтары қазіргі таңда төленуге жақын. Көліктің салықтары негізі 1 апрельде аяқталды. Қазір осы уақытқа дейін төлемеген жеке тұлғаларға ертерек төлеуге, ол егер төлемеген жағдайда ол сот орындаушыларына жолданып отқанын естеріне саламыз. Рахмет бізге келіп осылай сұхбат бергеніңізге, сіздерге жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз.